Карантин талаптарының сақталуын қадағалау мақсатында рейдтік жұмыстар жалғасуда. Шымкент қаласына қарасты Еңбек шаудан аумағында коронавирус инфекциясының алдын алу және таралуын болдырмау бойынша мониторингтік іс-шаралар жүргізіліп жатыр. Белсенді топта аудандық полиция басқармасы, әкім аппараты, прокуратура, санитарлық-эпидемиологиялық бақылау басқармасының қызметкерлері бар. Кезекті рейдтік іс-шара барысында Тәукехан даңғылында орналасқан Тұмар мейрамханасында азаматтар карантиндік талаптардың бұзылуына жол беріп, той өткізіп жатқандығын анықтаған. Аталған жайт бойынша жинақталған құжаттар Шымкент қаласы Еңбекші ауданының санитариялық-эпидемиологиялық бақылау басқармасына жолданды. Тәртіпті елемей карантиндік шектеу талабына бағынбағандардың үстінен Қазақстан Республикасы әкімшілік құқық бұзушылық туралы кодексінің 425-ші бабы бойынша хаттама толтырылды. Кәсіпкерлік нысандарын тексеру бағытында жұмыстар әлі де жалғасын табады.